Көрнекті қазақ жазушысы Мұхтар Мағауиннің «Шақан шері» романындағы шығарманың «Жолбарыс жымы» атты екінші тарауында Шақанның жолбарыс аулауда танытқан ептілігі, ерлігі сөз болады. Жазушы қазақ халқының аңшылық өнерін суреттейді. Жолбарыс аулау, сайланып жолбарыс аулауға дайындалу бұл батырлық дәуірді елестетіп қана қоймай, оқырманды ежелгі қазақтардың ата кәсібімен таныстырады. Жолбарыс аулауда қолданылатын әдіс-тәсілдер халқымыздың осы салада жинақтаған тәжірибесінің бар екендігінен хабар береді. Шақанның образы ертегі мен көне эпостардағы қамысты көл мен шөл даланы жеке-дара кезіп жүретін аңшы мерген бейнесін еске түсіреді. Алайда Шақанның құба мергенмен алғашқы рет аңға шыққан сәтінде оның бойында қарапайым адамға тән қорқыныш сезімінің бар екенін аңғарамыз. Шығарманың алғашқы тарауында Шақан өзін жолбарысқа қарсы шауып, әйелім мен баламды аман алып қалмауымның себебі қорқыныш десе, екінші тарауда ол бойындағы қорқынышты жеңіп, жолбарысты аулауда салқын қандылық танытатыны байқалады. Жолбарыс жымы тарауында Шақанның ел ортасын, адамдар қауымын аңсап сағынғаны баяндалады. Сол есебімен ол Атабек ақсақалдың ауылына ат басын тірейді. Бұл өңірде оны ессіз ғашық Меңсұлу құшағын ұлым деп айқара ашқан Атабек ақсақал мен олардың қонақжай ауылы күткен болатын. Атабек ақсақалдың осы ауылда қалып бел баласы болуды ұсынуы, Меңсұлудың өжеттілік танытып, Шақанға деген ыстық сезімін білдіруі, Шақанның ел арасында қалып, қалыпты өмір сүруі мүмкін-ау деген үмітті тұтандырады. Алайда бұл игіліктерге өзін лайықсыз есептеген Шақан ескі кегін себеп етіп, бұл ауылдан ат-тонын алып кетіп тынады. Жолбарыс жымы тарауында Шақан шерінің жолбарыспен өшігіп арпалысуы нәтижесінде екі мықтының бірі Шақанның қалып, жолбарыстың мүлде жойылғаны тұспалданады. Сонымен жазушы бабалар ерлігі тек ертеректе ғана емес, кейінгі қазақтың қанында, тұрмыс тіршілігінде нақтылы жалғасын тапқанын көне құндылықтармен үндестікте дәлелдеп, жолбарыспен жекпе-жекке шыққан ер жүрек халық ешкімнің алдында тізе бүкпейді деген ишара жасайды.